Ал Павлодарда өртеніп кеткен нөмір 28-ші мектепті қалпына келтіруге облыс әкімінің резервінен қаржы бөлінетін болды. Қазір оқушылардың қысқа мерзімде оқуға орналасуын қамтамасыз ету мәселесі қаралып жатыр. Естеріңізге сала кетсек, бүгін таңертең облыс орталығында білім ошағы отқа оранып, 500-ден аса оқушы қауіпсіз жерге шығарылды. Өрттен зардап шеккен физика пәнінің мұғаліміне орта дәрежеде уланды деген диагноз қойылған. Бұл Павлодарда қызыл жалыннан зардап шегіп отырған 2-ші мектеп. Осыдан бір апта бұрын облыс орталығындағы нөмірі 1-ші мектептің кітап қоймасы өртенген болатын. Бұл екі мектепте заманауи мектеп жобасы аясында күрделі жөндеуден өткен. Оқыс оқиғаға байланысты облыс әкімдігі шұғыл жиын өткізіп, барлық мектеп қызметкерлерін өрт қауіпсіздігі ережелеріне оқыту тапсырылды. Төтенше жағдайлар департаментінде өңірдің әлеуметтік нысандарына жоспардан тыс тексеру жүргізу міндеті жүктелді. Мектептің төбесі ескі материалдармен қапталған екен. Қара қағаз және битум төселген. Шатырды бұзғанда басқа да құрыс материалдарына тап болдық. Оның үсті ағаш құрылымдар профлистермен қапталыпты. Қою қара түтіннің шығуы содан. Битумның ұзақ жануынан өрт сөндіру ұзаққа созылды.